Тәуелсіздіктің ақ таңы атқалы бері қазақ елі барлық саланы қатар дамытты. Әсіресе мол шикізатты игеріп, өндірісті оңтайландыруға күш салып келеді. Солардың бірі Ақсудағы кәсіпорын. Енді ауданда сүт өңделіп, ірімшік шығарылады. Ол үшін агрокешен салынып жатыр. Шетелден сауын сиырлары да жеткізіле бастады. Кукурузы. Даниядан жеткізілген ірі қараны жерсіндіруге Евгений Сурган жауапты. Украиналық азамат өз елінде осындай бірнеше ферманың жұмысын жолға қоюға атсалысқан. Білікті маман жерси тұқымды сиырлардың артықшылығы көп дейді. Приспособлена к этим условиям. Тез жерсінеді. Қатты қара суық жел болмаса болды. Бірін-бірін сүзіп жарақаттамайды. Өзге сиырлар 50 литрге дейін сүт берсе, мыналар 30 литр береді. Бірақ сүтінің майлылығы жоғары. Сондықтан ірімшік жасау ісіне кеңінен қолданылады. Мүйізсіз құнажындар көктемге таман бұзаулайды. Сол кезде арнайы кешенге ауыстырылады. Оған дейін сүт фермасының негізгі ғимаратын салып біту көзделген. Робототехникамен жабдықталатын нысан құрылысына негізінен жергілікті тұрғындар жұмылдырылып отыр. Қазіргі кезде құрылыста 50 адам дайын. Көбісі осы тұрғылықты елден келген адамдар, азаматтар. Келешекте бұл біткен кезде бір 50-60 адам жоқ дегенде осы ауылдың адамдары істейді. Әр бір ірі қарадан жылына 9000 литр сүт алу жоспарланған. Өнім шикізат күйінде сатылмай өңделеді. Ірімшік сүт өңдейтін цехте қоятын боламыз. Бүгінгі күнге бізде 370 бастай алып келген болатынбыз. Жоспар бойынша 2022 жылда 1300-ға дейін көбейтетін боламыз. Негізі бізде 3000 басқа дейін жеткізуіміз. Сол үшін жаңағы қазіргі уақытта Қызылағаш ауылында біз үлкен ферманы салып отырмыз. Осыған дейін ауданда тәтті түбір өсіру ісі жанданып, қант зауыты іске қосылған болатын. Алдағы жылы енді сүт фермасы мен хан балығын өсіретін ірі шаруашылық өз жұмысын бастайды. Өндірістік нысандардың ашылуы жергілікті тұрғындарды жұмыспен қамтып, аймақ дамуына серпін бермек. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Алматы облысынан.